саламатсыздар ма құрметті көрермендер алтыншы сынып үшінші тоқсан бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмалар бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер бөлімі бойынша жиынтық бағалау мынандай бір тапсырмаларын орындап көрейік бірінші нұсқа бірінші есебі тік төртбұрыш қабырғалары а үлкеніне тең он бір бүтін оннан екіден кішіне тең он екі бүтін оннан б үлкеніне тең екі бүтін кішіне тең төрт бес аралығында болса онда осы төртбұрыштың ауданы мен периметрін табыңыз сонымен тауып көрейік және түсінікті болу үшін төртбұрыш сызып қояйық және бізде ұзындығы а болсын ені б болсын демек мынау да мынау да б демек және бізде ауданы естен. а көбейтілген б болады ал периметр дегеніміз екі көбейтілген а плюс б периметр дегеніміз барлық қабырғалардың қосындысы аудан дегеніміз ені мен ұзындығының көбейтіндісі Аудан табайық бірінші а көбейту б ны ол үшін біз теңсіздіктерді баған түрінде жазайық бір бірінің астына және бұны да жазайық және көбейтеміз кіші жағын кіші жағына үлкен жағын үлкен жағына ортасын ортасына көбейтейік екі бүтін оннан бірді он бір бүтін оннан екіге көбейтеміз мен уақыт жоғалтпас үшін калькулятормен көбейтейін екі бүтін оннан бір көбейту он бір бүтін оннан екі 23 бүтін жүзден елу екі демек жиырма үш бүтін жүзден елу екі және а ны б көбейтсек а б болады және оң жағын көбейтейік теңсіздіктердің он екі бүтін оннан төрт көбейту төрт бүтін оннан бес елу бес бүтін демек ауданы бізде үлкеніне тең болуы мүмкін 23 бүтін жүзден елу екіден кішіне тең болуы мүмкін елу бес бүтін оннан сегізден енді периметрін табайық периметрін табу үшін теңістіктердің қосындысын табамыз бірінші а плюс б ны баған түрінде жазайық он бір бүтін оннан екі а үлкеніне тең және кішіне тең он екі бүтін оннан төрттен астына біз бұны жазайық екі бүтін оннан бірден үлкеніне тең ол кішіне тең төрт бүтін оннан бестен Бұнда да мүшелеп қосамыз теңстіктерді үлкен жағына үлкен жағын кіші жағына кіші жағын қоссақ мұнда үш болады өтір екіге бірді қоссақ үш және бір ортасында бізде а плюс б болады оң жағында тағы да қосамыз мүшелеп төртке ті қосамыз тоғыз өтір түседі он екіге төртті қоссақ он алты енді біз а плюс б ны тапты осыны біз енді, енді екіге көбейтуіміз керек демек а плюс б ны екіге көбейтеміз теңсіздіктің сол жағында да екіге көбейтеміз демек он бүтін оннан үшті де екке көбейтеміз оң жағында он алты бүтін оннан тоғыздда екке көбейтеміз көбейтейік ойша көбейтсек болады екі алты болады өтір екі үшім алты екі бірім екі ортасын қалдырамыз оң жағында көбейтейік 2 екі тоғызым он сегіз 1-ойда 2 6, 12 2 ойдағы мен 13 бір ойда 2 бір 2 ойдағы мен 3 болады. Демек периметр бізде үлкен етен болу мүмкін 26 бүтін онан алттан, кішін етен болу мүмкін 33 бүтін онан 8-ден. Сөймен жауабын жазайық, жауабы сонда бізде. Ауданы, а көбейті бұның орны біз s естеп қойсақ болады сонда бізде ес yes, үлкеніне тең болуы мүмкін жиырма бүтін жүзден елу екі кішіне тең елу бес бүтін оннан сегізден периметріміз п үлкеніне тең жиырма алты бүтін оннан алтыдан кішіне тең отыз үш бүтін оннан сегізден сонымен біз аудан мен периметрді теңсіктер арқылы өрнектедік екінші есеп берілген сан аралықтарының сан түзуінде кескіндеп қиылысуымен мен бірігуін жазыңыз сонымен бірінші сан аралықтарында кескіндейік түзу сызайық координаталық түзу және белгілейміз бірінші теңсіздігіміз минус шексізден минус үшке дейін минус үшті қоса алғанда және екіншісіміз минус алтыдан плюс шексіздікке дейін демек минус үшті белгілейін бірінші және бояймын өйткені тік жақша тұр минус 3 жағында минус 3 шексіздіктен демек солға артай кетеді және минус алтыны белгілейі минус алты бізде минус үштің сол жағында жатады және боямаймын өйткені жай жақша минус алты жағында плюс шексіздікке дейін демек оңға қартайы кетеді енді бірінші қиылысуын жазайын сонымен минус шексіздіктен минус үшке дейін минус үшті қоса алғанда қиылысу минус алтыдан плюс шексіздікке дейінгі аралық координаталық түзуде дегенімізде бізде көрініп тұр суретте сызықшалар үстіңгі жағында да астыңғы жағында да бар жер бізде минус алтыдан минус үшке дейін минус үшті қоса алғандағы аралық демек минус алтыдан минус үшті қоса алғандағы аралық мына тік жақша болса минус үштің өзі де шешімдеріне кіреді деген сөз енді келесі біз минус шексіздіктен минус үшке дейін минус үшті қоса алғандағы аралық бірігу минус алтын плюс шексісікке дейінгі аралық енді жалпы мынау сызықтар суреттегі бізде минус шексіздіктен плюс шекісдікке дейін жалғасып жатыр осы бізде бірігуі болады демек бірігуі минус шексіздіктен плюс шекісікке дейінгі аралық демек барлық сандар кіреді бірігуіне үшінші есеп төмендегі сан аралықтарды теңсіздік түрінде жазыңыз сонымен жазайық біріншісі минус үштен алтыға дейінгі минус үшті қоса алғандағы аралық енді мұнда біз ортасына x деп қойсақ минус үш бізде тік жақша болып тұр сондықтан қатаң емес теңсіздік болады ал сол жағы алты жай жақша демек ол жерде теңсіздік қатаң болады X деп алсақ айнымалыны X үлкеніне тең минус үштен болады кіші алтытан болады Басында бізде үш бүтін оннан бестен плюс шексіздікке дейінгі аралық үш бүтін оннан бесті қоса алғандағы мұнда бізде шексіздік болғандықтан бір жағында демек сызып көрсететін болсақ бізде біріншісі және екіншісіне сызатын болсақ координаталық түзуде бірінші сан аралығымыз бізде минус үш алады, және алтыға дейін ал екіншісінде бізде үш бүтін оннан бес және алады, өйткені тік жақша плюс шексікке дейін демек оңға қарта кетеді енді осыны теңістік түрінде біз x- үлкеніне тең үш бүтін оннан бестен деп жаза аламыз сонда біздің сан аралығымыз теңстік түрінде жазылады сонда x үлкен үш бүтін оннан бес деген сөз үш бүтін оннан бестен кез келген санды қоятын болсақ теңістікке біздің шешімдерді береді сонымен сан аралықтарын теңістік түрінде жаздық төртінші есеп теңсдіктер жүйесінің бүтін шешімдерінің санын табыңыз сонымен ол үшін біз теңсіздіктің жалпы шешімін тауып алайық сонымен бізге жүйе берілген теңсдіктер жүйесі біріншісі бізде жеті плюс екі икс үлкен бес плюс икстан екінші теңсіздігіміз үш икс плюс екі кіші сегіз плюс икс жеке жеке шешімдерін табайық әр теңсіздіктің бірінші деп жоғары тұрған теңсіздіктің шешімдерін табайын жеті плюс екі икс үлкен бес плюс икстан сонымен айнымалыларды сол жағына жинақтаймыз және бір жағынан екінші жағына қарама қарсы таңбамен ауыстырамыз екі икс болады x минус икс болып ауысады үлкен бес жеті бізде минус жеті болып оң жағына ауысады 2 x тан x тазы айтсақ 1x қалады, 1 x қалады, 1-ді жазып айқы қойсақ болады. x үлкен 5-тен 7-тен ағыз айтсақ минус 2. Екінші ші теңсіктің шешіндерін табай ғенді. 3x плюс 2 күші 8 плюс x. x тарты сол жағынан жинақтаймыз. 3x, x минус баба ұсады минус x. Күші 8, 2 минус 2 баба оң жағына ұсады. Мұнда 3 бар, мұнда 1 бар. 3-тен 1-ді айтсақ, 2x болады сегізден екіні азайтсақ алты x кіші болады -на, алтыны x-тің алдында тұрған коэффициентке бөлеміз X кіші болады алтыны ге бөлсек үш координаталық түзуде кескіндейік шешімдерін және қиылысуын табайық теңстіктер жүйесін шешімдері деген сөз осы берілген екі теңістіктің қиылысуын табу деген сөз бірінші бізде минус екіні белгілейік және боямаймыз өйткені теңсіздігіміз қатаң минус екі икс үлкен минус екіден демек оңға қартай плюс шексзікке қартай сызықшаларды қоямыз x кіші 3-тен 2-ні 3-ті белгілейміз, минус 2-нің оң жағында жатады үш. Және бойамаймыз, теңсіздігіміз қатан. Және x кіші деп тұр, демек солға артай. Шешімдері минус шексіздік кедейін болады. Минус шексіздіктен 3 кедейін. Енді сөретті көрініп тұр, қиыл бізде. X бізде тиісті болып тұр минус екіден үшке дейінгі аралық бірақ бізден бүтін шешімдерін санын табыңыз деген енді бізде минус екі мен үштің арасында ол шешімдеріне кіреді минус екінің оң жағында бүтін сан бізде минус бір жатады одан кейін нөл жатады одан кейін бір жатады одан кейін екі жатады бізде бізде демек төрт сан жатыр демек жауабы бізде минус бір нөл бір және екі бізден бірақ бүтін шешімдерін санын деген саны төрт деп жауап берейік төрт бүтін сан жатады біздің шешімдердің арасында сонымен берілген есептерді шығардық тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар